Бүгін Красный Маяк айылындағыларға чоң майрам. Көптен күткен орта мектептің құрылышы аяқтап, дал ушул күннен тарта оқушылар жаңы білім ұясында оқытылмай болды. Азыр бізде 700-ден ашуын оқушы бар. Бардығы еме 640 орынды мектеп бұл. Құдай бұйырса бардығы бір сменге батады деп ойлаймыз. Еме мен бая сөзімді айтып кеттім. Бардық айылда салым қошқандарды лауыл бір еле бұл емес. Бая құрушылар құрып атқанда қойын алып келіп сойып, жылу сөздерін айтқан атулдарымыз бар еле. Аларға да чоң рахмат айтыш керек. Үш қабатты білім ұясы барлық шарттарменен пайдалануға берілді. Жаңы мектеп қосымша 10 компьютерменен де қамсыз болды. Имаратты жасалғылау іштерін емі мұғалімдерменен қошы айыл тұрғындары қолға алышуда. Атайын марафон ұйыстырылып, андан түскен қаражат мектептің көріктендіру іштеріне жұмсалмақшы. Біздің ақсақалымыздан бастап ұшыл мектепті бітіргендер, ұшыл жерде жашаған, біздің туған ұрықтардан бастап өз-өздің біздің айылдың жашаушылары барлығы қолынан келген жардам берді. Мысалы, мен біздің мына әрбір аудиторияны, жоқ, класты дейміз ғой, әрбір класты ұшыл өз-өздің айылды әжелеріміз, ағайларымыз, аның балдары бардығы спонсор болушы. Математика класы болуы, биология класы болуы, ашқанасынан тартып, да, бүт бардығы жаңы жасалғылар менен жасалды. Бұға чейін үш нөметімінен ар башқа имараттарда білім алып келген оқушылар жаң мектепке қотарылысты. Емі 1-ші кластан 11-ші класқа чейін бір жайда оқытылады. Ар бір оқу предметіне өзінші кластар қаралып, оқу құралдары да толық қамсыздалды. Біздің ескі мектебізде айвай қиын болчу шартыдағы. Ал жақта суық, кейбір күндері курткаларыбызды чечпей, аябай қиналып оқучубуз. Эски мектебибизде болсо компьютерлер бизге жетишпейт болчу. 4-5 эле компьютер болгонуна байланыштуу биз ал жакта группаларга бөлүнүп окучубуз. Биринчи группа, экинчи группа, үчүнчү группа болуп аябай кыйналчубуз. Компьютерге киргенде көп болсо биз да көп, баарыбыз чогуу киргенде самачубуз. Эми бул жакта биз үчүн абдан жакшы болду. Ал бирок мектептин курулушу менен тең башталган спорт зал толук бүткөрүлө элек. Эки имараттын курулушуна жалпы 53 миллион сом каралган болсо, бұл сумма жетпей қалған. Аға қосымша алып, дағы 7 миллион 200 мың республикалық бюджеттен қотарылды. Емі жаңы мектептің спорт салына да қаражат қаралышы керек. Шума мемлекеті өздің экономикасын өз үшін негізінде шул мектебіз 640 орынды Красмаяк айылындағы Атыр Торагелдиев атындағы орта мектептің мына бүгін ашылышына куә болдыңыздар. Октябрь айында бюджетті қарағанда дағы ақша бөліп береміз деді. Спорт залының ұшы дуалы бүткен, шу үсті жауылып іші қалғандыр. 637 қожолық жашаған Красный Маяк айылына емі балабақша құру зарылшылығы да тұрады. Бұға чейін оқушылар білім алып келген 1956 жылы құрылған ескі мектептен 3 имараты бос тұрады. Айылдықтардың бамында мынаушыл жайды капиталдық ремонттан өткеруменен қыштақтағыларға балабақша қылып пайдалануға беріші керек. Антпесе айылдағы нәрестелер балабақшаға бармай қалуда. Марат Акимбекұлы, Құдайберді Дейханов, Ош берим жаңалықтары, Өзгөн району.